Қазақстанда тыйым салынған шетелдік террористік құрылымдардың тізбесі. Әл-Каида, Шығыс Түркістандағы ислам қозғалысы, Өзбекстан ислам қозғалысы, Күрд халық конгресі, Асхат Әл-Ансар, ағайынды мұсылмандар, Талибан қозғалысы, Позгурт, Орталық Азия Маджахет жамағаты, Қоғам сенім білім өмір, Таблиғи жамағат, Ат-Тахбир уәл-Хиджра, Ислам мемлекеті Дәйш және тағы басқа да. Кез келген діни ұйымға кіре отырып, оның мәні бойынша экстремистік немесе деструктивті емес екенін түсіну керек. Деструктивті діни ұйым адамның заңды құқықтары мен бостандықтарына қауіп төндіретін, радикалды діни идеалдарды тарататын және адамның рухани, психологиялық және физикалық денсаулығын бұзатын, материалдық залал келтіретін мемлекеттіліктің негіздеріне күмән келтіретін құрылым. Деструктивті діни ұйымдардың негізгі белгілері. Діннің эксклюзивтілігі және насихатталатын діни догмалар идеясы. Мемлекеттің зайырлы құрылымын жоққа шығару заңдар, билік органдары. Адамдарды шынайы сенушілер мен дінге сенушілерге бөлу, сондай-ақ діни араздықты қоздыру. Діннің ғылыми түсіндірмелерін қабылдамау. Мұсылмандарда масхабтардан бас тарту. Мемлекетте немесе ұлтқа тән дәстүрлерді сақтаудан бас тарту. Зайырлы мәдени іс-шараларға қатысудан бас тарту. Интернеттегі телевидение туралы ойын-сауық және ағартушылық мазмұнды қарау. Әйелдер бостандығын шектеу, мысалы киім таңдау. Оларға діни негіздерді таңу, діни салттық әдет-ғұрыптар бойынша неке қию және бұзу. Азаматтық парыздан бас тарту, білім алу, әскери қызмет, сонымен қатар кейбір медициналық қызметтерден бас тарту, қан құю, вакцинация. Мемлекеттің мәдени ерекшеліктеріне қайшы келетін өзіндік сыртқы түрін сақтау.